Ақшұқыр ауылында өнер мектебі үшін дайын ғимаратты сатып алуға бюджеттен 145 миллион теңге жұмсалған. Нысан оқу маусымы басталғанда салтанатты түрде ашылды. Алайда мониторинг жүргізген қоғам белсенділері бұл қаражатқа жаңа нысан салуға болатындығын айтады. Ал тауарларды мемлекеттік сатып алу туралы шартта айтарлықтай сәйкессіздіктер бар. Мәселен, құжатта ғимарат ішінде 32 кабинет жұмыс жасайтындығы жазылса, мұнда бөлме саны бар болғаны 19 болып шықты. Сондай-ақ жуынатын бөлме саны 5-тен кем болмау керек, бірақ өнер мектебінде оның біреуі де жоқ. Бұдан бөлек дәретхана қағазы мен сұйық сабын атымен жоқ, орындықтың көбі қирап жатыр. Ешбір бөлмеге жалюзи орнатылмаған және кейбір кабинеттер бос тұр. Ғимараттың техникалық, санитарлық, эпидемиологиялық және өрт қауіпсіздігі құжаттары талапқа сай емес дейді мамандар. Қазір мұнда 500-ге жоқ бала қосымша білім алады. Мына талапта көрсетілген, мына мемлекет сатып алу келісім шартында көрсетілген талапқа бірде-бір сәйкестігі жоқ ешқандай ғимараттың. Осы бойынша енді тиісті органдарға хат жолдаймыз. Осы ғимараттың сәйкестігіне байланысты бұның құны қаншаға шығады деген сияқты аудит тағайындап, сонда анықталады.